Семейде Ертіс өзенінде заңсыз балық аулаған браконьер ұсталды. Полиция қызметкерлері 35 жастағы азаматты дронның көмегімен қолға түсірген. Қазір тәртіп сақшылары Ертіс өзенін әуеден барлауға көшті. Себебі балыққа құмартқан браконьерлердің қатары көбейіп барады. Бұл жолы дронның көмегімен ұсталған азаматтан 850 келі балық, 398 дана ау және 7 қайық пен қос ауыз мылтық тәркіленді. Ол негізінен сазан мен көксерке аулаған. Табиғатқа келтірген залал көлемі 2,5 миллион теңгеге бағалануда. Күдіктінің үстінен қылмыстық іс қозғалып тергеу жүріп жатыр.